Аймақ жаңалықтары. Шығыстағы күре жолдар жөнделеді. Бұл туралы құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатқан мердігер ұйым өкілдерін салалық басқарма басшысын қабылдаған аймақ басшысы Даниал Ахметов мәлімдеді. Өңір әкімі туристік аймақтарға басымдық берілетінін де айтты. Жол сапасы бақылауда болуы тиіс, себебі күре жолдардың тозығы жетіп оған назар аударылмаса, арты оқыс оқиғамен аяқталуы мүмкін. Сондықтан биыл облысішілік маңызы бар жолдар жөндеуден өтеді. Әсіресе туристік аймақтар ерекше бақылауда болады. Бұл туралы әкімдікте өткен жиында аймақ басшысы Даниал Ахметов мәлімдеді. Қазіргі уақытта бірнеше бағыт бойынша құрылыс жұмыстары іске асыру көзделген. Алдымен Өскемен-Риддер бағытындағы жол жамылғысының 44 шақырымы ретке келтіріледі. Секисовка мен Шермешенко аралығында да назардан тыс қалмайды. Емес. Ал Өскемен Северная ауылында аппаратын жолдың 46 шақырымы жаңартылады. Бұдан бөлек сіздер Марқакөл мен аудан орталығы Күршімге аппаратын тос жолдың жағдайын бақылауға алыңыздар. Себебі бұл бағыт бойынша бірнеше мәселе бар. Ал Катонқарағай мен Үлкен Нарын бағытында жол жамылғысы бойынша шағым түспеді. Сіз Брянск қаласына дейінгі бағыттағы жолды ретке келтіріңіздер. Республикалық маңызы бар тас жолдың бойында біздің қарамаққа кіретін учаске бар. Бозанбай ауылына дейінгі бұрылыс пен Себек көліне апаратын бағытты да назар қалыңыздар. 5 жыл бұрын күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген болатын. Ал қазір жағдай қандай? Іске кірісіңіздер. Жаңа бұқтырмаға апаратын жолда жөндеуден өтет, ауылішілік жолдар ретке келтіріледі. Аймақ басшысы облыстағы жолдың сапасы мен құрылыс жұмыстары жүргізуде жеке бақылауға алатынын айтты. Медет Жұмабай, Алтай ақпарат.